Ух, гарышты кокстан дәу өттег ау. Кемені дереу тазалау керек. Қозғалтқышқа қоқыс тұрып қалу мүмкін. Мұна үлкен құрғақ қалам шарға қонайық. Ұстазым, мақсат екеуміз кемені жөндеумен айналысамыз. Сіздер ғалам шарды аралап келіңіздер. Бәлкім қызықты нәрселер табылып қалар. Шынымен де қызық болатын сияқты. Кемені жөндеуге біраз уақыт керек секілді. Келесі жолы бұндай жағдай қайталанбас үшін асықпай жөндейік. Нұр, Бек, тоқтаңдар, бірге барайық. Әйтпесе адасып кетерсіңдер. Қараңғыда көре алатынымыз қандай жақсы. Мына үңгірді зерттеп көрген жөн болар. Ха-ха-ха-ха. Қандай ғажап. Мына суреттер сондай ғажап. Қане, қарап көрейік. Ғаламшарымызда мекен еткен көне жануарлар жайлы жаңа мәліметтер тауып қалармыз. Ал мынау не? Алдымыздағы үлкен жүндес мамонт. Бұл алыптар соңғы мұз дәуірінде өмір сүріп, климаттың өзгеруімен шектен тыс аңшылықтың салдарынан жойылып кетті. Нұр, Бек, ойнап жүріп алысқа ұзап кетпеңдер, әлі талай қызық күтіп тұрған секілді. Ал бұл зауроподтар, ұзын мойынды, дене тұрқы аса ірі, шөп қоректі динозаврлар тобы. Олар климаттың өзгеруімен, астероидтың жойқын соққысының әсерінен жойылып кетті. Бұл қорқынышты тіршілік иесі ең жыртқыш динозаврлардың бірі. Тиранозавр Рекс. Басқа динозаврлар сияқты, оның жойылып кетуіне астероид соққысынан болған апат және оның салдары себеп болды. Үңгірдегі бұл мұражай тағы несімен таңғалдырар екен? Біз қозғалтқышты жөндеп болдық. Қайта беруге болады. Күндеріңіз өте қызықты өткен секілді. Иә, шынымен де ұмытылмас күн болды.